Жер бетінде қанша адам болса, сонша тағдыр бар. Ойшылдар адам тағдырын өз қолымен жасайды дейді. Ал біз мұсылман маңдайыңа жазғанды көресің деп жатамыз. Ал меніңше, сіздің бүгінгі шешіміңіз ертеңіңізге ұласады. Мен сіздерге бүгін тағдырлас екі кәсіпкердің оқиғасын айтамын. Мен Жанар. Менің ұлымда дислексия. Я Елена. У моего ребенка дислексия. Қиын ба дейсіз бе? Ауыр. Потому что невозможно поставить диагноз вовремя. Баламды 3-ші сыныпта ешбір мұғалім, ешбір мектеп қабылдамады. Мы, родители, сами не знали про дислексию, что это такое, как с этим работать, как помочь ребенку. Баламның сабақ үлгерімі күн сайын нашарлады. Оны мен өзім де түсінген жоқпын. Не то что учителя, даже я сама во время домашнего задания ругала, кричала, срывалась на ребенке. И иногда использовала такие слова, которые не используешь даже со взрослыми. Кей күндері балам тақпақ жаттай алмаған кезде айқайлап, ашуланып ұрсатынмын. Сенесіз бе? Но мы не знали, к кому идти, с чего начать, кого просить о помощи. Уақыт өте балама көмек керек екенін мойындадым. В поисках ответа мы хотели поехать в Израиль. Ол елде баланы 5 күн емдету үшін $4000 сұрады. Және оның жолы бар, жататын жері бар. Менде ондай қаражат жоқ. Себебі Қазақстанда дислексия диагнозын қоятын мамандар жоқ. Потом мы решили поехать в Москву. Осылай шарқ ұрып, жауап іздеп жүрген кезімде балам 8-ге толды. Диагнозын сол кезде білдім. Стоял вопрос, кто мне поможет. Ешкім көмектесе алмады. Сол кезде балама өзім көмектесем деп шештім. И тогда я решила, что кроме меня, мне и моему ребенку никто не поможет. И начала обучение на специалиста по дислексии. Балаңыз 2-ші сыныпта қиналып, әріптерді шатастырып, жаттай алмай жүрсе, көмекке жүгініңіз. Ведь может быть у вашего ребенка особенность дислексия. Привет, я Кира. Мой мозг может то, что не может ваш. И буквы я вижу по-особенному. Мне было сложно учиться в 1 классе, во 2 классе. Я люблю рисовать. Что у меня есть дислексия, и что я не могу говорить нормально «л» и «л». Что можно воображать. Когда я рисую людей, я рисую их с длинными волосами, потому что мне нравятся длинные волосы. Тут очень весело. Я бы хотела полететь в космос когда-нибудь, потому что там много звезд и красивые планеты. Я счастливый ребенок. Здравствуйте. Қош келдіңіз біздің мектепке. Добро пожаловать, Елена. Давайте мы вам покажем все. Құрметті менің оқырманым, көрерменім. Сіздерге уәде еткендей, менің алғашқы 10 кәсіпкерімнің оқиғасын бүгін бастаймын. Яғни дәл қазір. Алғашқы кәсіпкермен таныс болыңыздар. Жанар. Жанар, қайырлы күн. Қайырлы күн. Қалыңыз қалай? Жақсы. Енді әдеттегідей бұл кәсіп жайлы болғандықтан ең алғашқы сұрағым бизнесті қалай және қашан бастадыңыз? Бизнесті осы 2022 жылдан бастадым, но мектепті салып бастаған кезім 2020 жылдан бері салып бастап, 22-де бітіріп, сол біз қаңтар айында бастадық. Бизнесті ашуға не түрткі болды? Бизнес ашуға менің баламның оқиғасы түрткі болды. Балам мектепте оқу қабілеті нашар болды. Соны оқу қабілеті нашар болғандықтан мектептер қабылдамай, балада оқу қиындықтары туғандықтан, психологиялық көмек керек болғандықтан, осы бизнесті ашуға өзім балама көмектесуге бел буып, осылай бизнесті бастадым. Бизнес бастаған себебім өзімнің үйім болды. Сол үйімнен шағын мектеп салып,
оны өз қаражатыма салып, шағын кішкене кредиттер алдым, үйімді саттым, машинамды саттым. Енді бұның бәрі сол балаға көмектесу ғой. Баланың қиындықтары болғаннан кейін ата-ана бірінші балаға жүрегі ауырады. Сондықтан іздендім. Сондықтан балам қасында болсын деп, мектеп ашам деп бастап, сол бастадым. Және ол кезде жұмыста істеп жүрдім, бірге осы мектепті де салып жүрдім. Енді Алдиярмен болған ең алғашқы қиыншылықтарыңыз осы мектепке берген кезде. Бірінші қандай мектепке бердіңіз? Бірінші мен 66-шы қазақ мектебіне бердім. Ол қазақ мектебін берердің алдында бала 2019 жылы неге подготовкаға барған. Сол кезден басталды негізі мұғалімнен. Сіздің балаңыз оқығысы келмейді сабақты, оқи алмайды, памяті жоқ деді балаңызда. Көп витаминдер беріңіз деп, сонымен қандай БАДы бар, қандай витамин бар, бәрін алып бердім. Сонда да көмек тиген жоқ. Сонымен карантин басталып кетті, сонымен үйде болдық. Содан кейін бірінші классқа мектепке қазақ классына бердім. Сол кезден бастап балада кішкене қиындықтар туа бастады. Ол жерде орыс тілі, ол кезде 2020 жылы бірінші класс балаларға орыс тілі, қазақ тілі, ағылшын тілін алып шығу керек болды. Сол кезде сол ағылшын тілі сабағынан балада кішкене қиындықтар туды. Кітаптарын, дәптерін жыртып тастайды, істемеймін дейді. Тақпақ жаттай алмайды, мұғалімнен сұрайды. Сосын өзінің сыныбындағы балаларға қарағанда тез оқи алмайды. Сондай, сосын мұғалім репетитор жалдаңыз деді үйге, баланы оқытыңыз деді. Сонымен баланы репетитор жалдадым үйге. Бір емес, 2 мұғалім, керемет деген мұғалімдерді жалдадым. Сол мұғалімдер өзі соның диагноз дейді ғой, негізі ол балада особенность деп қазір айтады. Соны түсінбей, балаңызды оқытай алмаймыз, оқи алмайды, мен нервім жетпейді деп солай болды. Сондықтан сол бірінші класты әйтеуір бітіріп шықтық, бірде барамыз, сабаққа бірде бармаймыз. Не үшін бармаймыз сабаққа? Ол кезде карантинге то жабылып қалады, то үйде оқытады, онлайн оқытады. Сонымен үйде өткізіп, сосын екінші класста өзім, может, бұл қазақша түсінбейтін шығар деп ойладым. Сөйтіп орыс мектебіне апардым. Орыс мектебінде жекеменшік мектепке апардым. Кішкентай, осы біздің қазір ашып жатқандай шағын мектепке апардым. Сөйтіп директормен сөйлесіп, менің баламның қиындығы бар, карантин кінәлі ма, білмеймін, оқи алмай жатыр сабақты. Сіздерде бала аз екен, солай баламды оқытып бересіздер ма деп, сол мектепке апарып орыс классына бердім. Енді сіз жаңа айтып қалдыңыз, карантин кезінде аштым деп. Карантин кезінде кәсіп ашу өте қиын. Қайдан алдыңыз қаражатты? Қаражат болғанда ол жер өзімнікі ғой, үй өзімнікі, жер өзімнікі. Қаражат сосын өзімнің карантин кезінде как раз сол жер үйге көшіп барғам. Сол кезде ой туды, осы жерден негізі ой туған кезде мен шағын мектепті көрдім да, сондай жер үйден салынған шағын мектепті көрдім да, сосын мектеп салайын деп ойладым. Өйткені мынау баланың мұғалімдермен қиындық туғаннан кейін қасымда болсын деп. Сонда ой келді. Онлайн бәріміз үйде онлайн жұмыс істедік қой. Сол кезде айттым, не жерден бастайық деп. Бастайық деп, ол кезде мен тек қана стенасын көтердім. Содан кейін осы 2021 жылы сала бастадық. Мамандығыңыз қандай? Қайда жұмыс істедіңіз? Негізі мамандығым Назарбаев мектебінде жұмыс істегем. Административный мектепте жұмыс істедіңіз? Жоқ, мектепте емес, зданиясында оқулықтардың дизайнер болдым. Назарбаев интеллектуальный школаның мектептің математика, художественный труд пәндерінің дизайнермін. 10 классқа дейін сол дизайнды алып шықтым. 6 жыл жұмыс істедім сол жерде. Ол жерден шығып кеттіңіз? Шықтым, өйткені сол өз кәсібімді бастау керек болды. Көлігіңізді саттыңыз? Көлігімді саттым. Сол жағалауда 4 бөлмелі үйім болған, оны саттым. Негізі басында мен салып бастағанда қорыққан жоқпын. Ойладым, осы ақша маған жетеді деп. Сол кезде рубль қымбаттап кетті ғой. 9 теңге болды, материал қымбаттап кетті. Енді бастағаннан кейін бітіру керек болды. Сонымен кредит алдым, туыстарым әперді, подругаларым әперді. Қолдаушыларыңыз болды ғой? Кредит әперді маған әрқайсысы. Кредит әперді, 5 миллион әпереді, сестрам 5 миллион әпереді. Өзім бағанағы дамумен айтып бүйтіп 24 миллион алдым. Одан кейін машинамды саттым 12 миллионға. Одан кейін бағанағы 4 бөлмелі үйімді саттым 60 миллионға. Сол әлі де жетпей жатыр. Жетпесе де әлі де кредит алып жатырмын. Кредит алып, кредитті жауып жатырмын.
енді қиын жұмысты бастау, сондықтан істеп жатырмыз. Алланың көмегі болсын деп. Жанар, бәрі жаңа айтып жатсыз ғой, енді даму арқылы алып жатырмыз деп. Бұл бағыттағы мектеп біздің елде бұрын соңды болмаған. Біз алғаш рет ашып отырмыз дедіңіз. Құжаттар жағынан қандай да қиындықтар болды ма? Мектепті жекеменшікке ауыстырдым, центр деп. Оған мен 1,5 жыл жүгірдім. Акиматқа бармаған жерім жоқ, барып жағдайымды айтып, осындай особенный балам бар деп жүріп, әйтеуір осы 1-2 апта ғана болды, толық документін бітірдім. Лицензия алдыңыз, Жоқ, лицензия алған жоқ. Мен бірінші ИЖС-тан жекеменшікке ауыстырдым. Енді лицензия алу бақыттамыз. Енді лицензия алу үшін де әлі көп қаражат керек. Өйткені айтып жатыр ғой, забор қоршау керек, бүкіл бағанағы әлі де алатын заттар бар, соның бәрін алыңыз, сосын ғана біз санпиннің өздерінің критериясы бар дейсіз. Өзінің критериясы бар, ол критерияның бәрінен өту үшін әлі де көп қаражат керек. Бірақ аламыз, Құдай қаласа. Енді баланың диагнозына оралайықшы. Жаңа 2 ұлыңыз, үлкен ұлдарыңыз дені сау. Ол дислексияны білгенім 2-ші сынып оқып жүрген кезде маған «Звездочка на земле» деген кино бар. Сол киноны көрген кезде тура көз алдыма өзімнің баламның бағанағы психологиясы, жыртып тастау, әріптерді теріс жазу, ұмытып қалу, сол кезде мен түсіндім. Сөйтіп интернеттен қарап отырып Елена ханымды таптым. Сөйтіп 3-ші класста маған сол жекеменшік мектепті мұғалім отказ берді, звондады. Мен сіздің балаңызды оқыта алмаймын деді. Психологиялық түрде балаңызда қиындықтар бар. Сіздер семьяларыңыз қандай білмедім, но бірақ балаңызды мен оқыта алмаймын деді. Балаңызды алып кетіңіз деді. Сөйтіп мені шақырып, балаңыздан отказ берем деді. Но бірақ директормен сөйлесіп, директор айтты, оқи берсін, обедке дейін оқысын деді. Сөйтіп 1-2 сағатқа ғана апарып жүрдім. Сөйтіп Еленаға апардым. Осындай менің балама көмектесесіз ба, осындай деп. Өйткені Еленаны мен 1 жылдай негізі 2-ші сыныпта қарап жүргенмін. Сондай не бар екен. Сосын Елена айтты, осындай бала көп бізде, сіздің балаңызда осындай дислексия, бұл балаларға коррекция керек деді. Бірақ арманым осындай мектеп ашу деді. Как раз мен мектеп салып отырғанмын ғой, жай мектеп ашайым деп. Онда менде здание бар дедім. Менде здание бар, готовый здание, мектеп, бірақ сырты бітпеген дедім, қоршалмаған, осы мектепті ашсақ қалай қарайсыз дедім. Осындай балаларға көмектесейікші дедім. Өйткені мен мектептен балама отказ беріп жатыр. Сосын ашайық деді, сөйтіп екеуміз келісіп, сол 13 бала жинадық. 13 баланың бәрі осындай дислексия ата-аналар, балаларын мен сияқты историямен жүрген, қайда барарын білмей жүрген. Осы жылдың қаңтар айында бастадық. 3-ші тоқсанда. Ал енді сіз берген мектеппен өзіңіздің мектебіңіздің айырмашылығы? Менің мектебім айырмашылығы, ол мектептің оқу әдістемесімен Елена жұмыс істейді ғой. Біз көбіне психологиялық түрде балаларға жақсы көмек береміз. Сосын балаларға біз түсіндіреміз, оның ерекшелігін түсіндіреміз. Балаларды оқытуға дайынбыз деп тұрсыз ғой. Сіздер осы жылдың қаңтар басынан ашып жұмыс істеп жатсыздар. Нәтижелеріңіз қандай? Жалпы өздеріңіздің көңілдеріңізден шығып жатыр ма? Нәтиже көңілімізден шығып жатыр, ата-аналардың да көңілінен шығып жатыр. Негізі 13 бала болған кезде біз ойлағанбыз, 13 бала біздің бүкіл қаражатымызды жаппады ғой. Мұғалімдердің зарплатасын жаппады, кредитті жаппады. Өзім сол жерде повар болдым. Мұғалімдер кетіп қалғанда қалып, сол жердің полын жудық, өзіміз жуамыз. Өзіміз зарплатасыз өмір сүрдік, қиналсақ та. Жабамыз деп ойлағанбыз, мен ойлағам негізі арендаға беремін, кредитті жапса деп, оған ата-аналарды шақырып сөйлесіп деп, жаппаңыздар, біз сіздерге көмектесеміз, бала жинайық, листовка распечатать етіп сіздерге көмектесейік деп, қазір ата-аналардың көмегімен өзі Алла тағала береді. Бастысы бұл жерде Жанар ниет дейсіз ғой? Ниет, да, ниет. Сізге көп рахмет. Жалпы біз үшін, мен өзіме керекті ақпаратты алдым, және менің де көрермендерім солай деп ойлаймын. Қазір бізді қарап отырған, көріп отырған көрермен кәсіп ашсам ба, ашпасам ба, қалай болады екен деп отқан жандар да өзінің сұрақтарына жауап алды деп ойлаймын. Сізге, кәсібіңізге тек береке тілеймін, нәтижесін көріңіз, іске сәт. Рахмет. Жанар, енді біз арғарай сұхбатымызды жалғастырсақ, жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, әдістемені дайындаған біздің Еленаны шақырсақ, Еленамен арғарай сұхбатты жалғастырсақ.
Елена, добрый день, добро пожаловать в «Бизнес поставим проект». Только что мне Жанара рассказала, что вы являетесь первым человеком, который вот разработал, да, эту методику. Расскажите про эту методику. Ну, на самом деле история у меня началась в 2020 году, ну, может быть, даже чуть раньше. Я сама столкнулась с этой проблемой, то есть дочь у меня имела дислексию, имеет дислексию, потому что она никуда не исчезает. Изначально я была простым преподавателем иностранных языков, даже в сельской школе работала. И получается, что когда я столкнулась с этой трудностью, я столкнулась с тем, что нужно как-то помогать ребенку, потому что последней каплей стало то, что ребенок просто перестал хотеть ходить в школу, потому что она говорила о том, что у нее нет друзей, над ней все издеваются, да, что она плохо читает и так далее. Мы уходили в обычную школу города Астаны, которая, как говорится, как везде, наверное, есть. И я тогда столкнулась с тем, все-таки как помочь дочери, да, то есть каким образом. И одной из самых распространенных методик, которая вышла в интернете, да, то есть Google помощь нам всегда, стала методика Рональда Дэвиса. И тогда эта методика была доступна только в Израиле, либо в каких-то определенных городах Российской Федерации. И мы обратились в Израиль. То есть мы начали узнавать, каким образом можно пройти эту методику, и тогда ценник, конечно, меня удивил. Здесь мы говорим о том, что почти $4000 нужно было мне как родителю найти, и плюс еще и поехать в Израиль для того, чтобы там жить, пока ребенок не пройдет коррекцию. Конечно же, на тот момент у меня, у простого преподавателя, да, то есть работника там неправительственной сферы, не было таких денег, и я начала думать, а как же сделать так, чтобы помочь ребенку самой. Диагноз нам никто не ставил, но по всем признакам мне казалось, что дислексия у ребенка. Мы обратились в Москву, нам тогда установили диагноз, и я подумала... В каком возрасте заметили вы? Это был 3 класс у ребенка. 3 класс, да. 11, да, лет? Это 10 лет, да, примерно 9-10 лет ребенку было, и получается, что в тот момент я начала думать, а как же сделать так, чтобы помочь ребенку здесь, в Казахстане. И я поехала обучаться в Эстонскую республику, как раз вот по этому методу, там обучают представителей СНГ. И после того, как я обучилась, как раз это было начало 2020 года, я только приехала с Эстонии, у меня был последний этап обучения, и закрывают границы. Как раз закрывают границы, вот 11 марта, для меня это такая знаменательная дата, я приезжаю обратно и закрывают границы. И в этот момент... Главное, успели приехать. Только успела, вот 11 я прилетаю и закрывают, да. И получается, что в этот момент передо мной встал такой выбор, то есть, а как дальше продолжать? Да, дочери я помогла. Она прошла у меня коррекцию, у ребенка начало все восстанавливаться, но я же думала о том, что у меня будет открыт кабинет, в котором я буду принимать деток, но в этот момент кабинеты пришлось забыть, и мы перешли в Zoom-кабинет. То есть и всех деток за 2020 год мне пришлось корректировать в онлайне. Конечно, тогда это был очень большой вызов, но при этом, знаете, количество клиентов увеличилось, потому что родители пришли в онлайн, начали замечать у своих детей серьезные проблемы, о которых никто раньше не знал, и клиенты начали прибавляться. И в 2021 год потихоньку мы уже начали выходить. Для меня это уже стал более, ну, наверное, так, кабинет, центр мы его называли. Да, это был первый центр, мы его назвали социальный центр дислексии в Казахстане. К нам начали стекаться потихонечку родители со всех, даже, наверное, так скажу, даже близлежащие страны. Я корректировала деток и с Узбекистана, из Таджикистана, те, кто говорили на русском языке. То есть получалось так, что в онлайне могу. То есть вот эта работа в онлайне, она помогла мне выйти и на уровень, можно так сказать, близлежащих стран. И в 2022 году в начале у меня, ну, наверное, такая зародилась идея фикс. Хотелось бы открыть школу, потому что я могу помочь ребенку только здесь и сейчас. Но завтра он уезжает снова в школу, и, может быть, даже вот это вот часы коррекции, которые я ему дала, они
могут пропасть зря, потому что он возвращается снова же в свою среду. И в этот момент уже начали возникать такие идеи, как бы почему бы не открыть школу, там, где детям будут помогать. Конечно же, пыталась обращаться в различные фонды, какие только есть, и результата ноль, потому что, давайте так скажем, очень часто дислексия – это скрытая проблема. То есть это скрытая трудность, которую не замечают. Елена, расскажите вообще, как вот проявляется и вообще как заметить в ребенке вот этот вот диагноз? Ну, здесь, наверное, нужно говорить с двух сторон. Это как внешне проявляется, как внутренне себя ребенок чувствует. Если вы обратите внимание, вот здесь у нас картина, это картина, которую нарисовала моя дочь дислектик. Она уже, конечно, сейчас в 9 классе, она уже закончила 9 класс, поступила на творческую специальность. Отлично, да, поздравляю. Спасибо большое. И получается, что я, когда ее попросила, нарисуй свою дислексию, она нарисовала ее так. То есть ребенок, когда видит слово, и из-за того, что у них слишком бурное мышление, слишком бурное воображение, их буковки начинают как бы разлетаться. Они начинают перекрашиваться, превращаться в жучков, превращаться во что-то другое. Но это не слово. И поэтому ребенку очень тяжело вот уйти из своего воображения и вернуться, ну, как бы к примитивному вот этому слову, да, которое ему может быть даже неинтересно. И из-за этого ребенок начинает, улетать в облаках, да, то есть слово непонятно, он начинает улетать в облаках, вот это вот в голове у него начинает всякие там мультики крутиться с этих буквок, и тогда ребенок просто пропускает какую-то часть информации, либо начинает, как мы говорим, стопориться, да, то есть тормозить. И в этот момент учитель думает, что он не хочет читать, либо там балуется, либо еще что-то. Показывает характер, да? Да, показывает характер. И в этот момент, происходит так, что ребенок не понимает, а почему это все происходит. И если внешне уже снова же, как это заметить, это вот как раз ребенок плохо читает, то есть в 3-4 классе ребенок не может никак освоить процесс чтения, процесс письма, процесс математических навыков, при том, что ребенок общий развит хорошо, то есть у него нет каких-то определенных там трудностей с интеллектом, то есть интеллект в принципе у ребенка достаточно высок, и это доказывает наличие тех людей, которые на данный момент являются, наверное, иконами бизнеса, да, там мультипликации, такие как Уолт Дисней, тоже имел дислексию. Елена, у нас в Казахстане данный диагноз только-только начинается исследоваться. Но Том Круз, Генри Форд, потом Кира Найтли, да, с данным диагнозом. И по методике, получается, можно скорректировать ребенка, да? Скорректировать ребенка можно, и говорить о том, что в Казахстане на самом деле, да, только мы начинаем работать над этим вопросом, чтобы родители знали, да, чтобы специалисты знали, потому что, к сожалению, об этом диагнозе, давайте так скажем, говорят между собой только логопеды. И работа логопеда это малая часть того, что нужно ребенку. То есть на самом деле ребенку нужен комплексный подход. И поэтому наша школа, она имеет такое обязательство предоставить этот комплексный подход, потому что в большинстве случаев родители не знают, как с ребенком делать домашнее задание. Педагоги не знают, как с ребенку преподать то или иное знание. И в данном случае наша школа, она рассчитана на то, чтобы и правильно педагоги доносили информацию до ребенка, и работали специалисты, которые работают с психологической стороной ребенка, и с физиологической стороной ребенка, и в том числе с его академическими навыками, с раскрытием потенциала. У нас даже есть специалист отдельный, который занимается чисто раскрытием потенциала ребенка, то есть смотрит на то, какое его мышление более преобладающее, какие таланты у него есть, да, что больше развить и так далее. И поэтому мы можем говорить о том, что если в Казахстане будет открываться больше таких школ, а открытие такой школы на самом деле, знаете, такое, это, наверное, бизнес не для заработка, а бизнес для души. Почему? Потому что, вот сейчас даже мы с Жанар этот бизнес открыли. У нас очень много на самом деле и подводных камней, и надводных камней, с которыми мы сталкиваемся, в том числе непонимание со стороны местных исполнительных органов, которые нам говорят, это же ваш выбор. Да? Мы понимаем, это наш выбор, и в данном случае частная школа это воспринимается как бизнес, но мы говорим о социальном бизнесе, да? И в данном случае, хотя бы как-то можно было бы помочь. Но, как я и говорила, это диагноз, эта особенность, она достаточно скрытая.
потаенное. И как очень многие говорят, давайте мы сначала разберемся с теми, кто у нас слишком явный, это дети с РАС, да, это дети с какими-то физическими, да, особенностями, которые мешают, да, то есть, грубо говоря, обучению, либо требуют каких-то определенных подходов, но дети с дислексией тоже требуют определенных подходов. И поэтому, когда мы сейчас вот открыли эту школу, мы считаем, что наши дети, которые выйдут с этой школы, они будут и приспособлены к жизни, и раскроют таланты, и в том числе, а может быть, мы подготовим, я не знаю, будущих ученых, будущих великих артистов. Гений, скажите. Гениев, да, а дислексия это дар, это Да. дар гениев, потому что вот даже книга, да, по которой мы работаем, здесь так и написано, почему некоторые из умнейших людей очень плохо читали. А потому что, ну вот дислексия у них была, можно так сказать. Просто И- таким деткам сейчас надо помочь. Да. Им надо просто их направить, их надо немножко расслабить. То есть, вот, например, особенности нашего подхода это в том, что мы не подстилаем соломку, мы ни в коем случае ребенку не помогаем. Как он делает, так делает. Криво, шиво, как мы говорим, но при этом ребенок сам старается, переделает потом. У нас нет оценочной системы. Да, оценочная система в стандартах есть, то есть родитель видит оценки, но ребенок не слышит этих оценок. То есть таким образом мы снова же сохраняем его психологический комфорт. Он слышит, освоил, не освоил, давай немножко постарайся, но при этом он не слышит, у тебя 10 баллов, у тебя там 5 баллов и так далее. Не возникает вот эта зона конкуренции, из-за которой дети очень часто теряют свою веру в себя, да, можно так Как сказать. я поняла, они любят свободу. Да, они очень любят. Елена, теперь расскажите, пожалуйста, о вашей дочке. Да, она сейчас поступила, да, мы очень рады, поздравляем. Вообще профессию она сама выбирала? Да. И знаете, это произошло как раз после коррекционной работы. Вот в тот момент, когда я осознала, что у ребенка дислексия, и в этот момент вообще сказала, так, на учебу мы тратим меньше времени. Давай думать, как тебя успокоить, как сделать так, чтобы у тебя появились друзья, как сделать так, чтобы тебе просто стало легче учиться. И вот эти вот моменты, они начали улучшаться, у нее начали появляться друзья. Вот после того, как она осознала, что такое дислексия, почему она особенная, почему она мыслит не так, как другие, и вот это ей все помогло. Она начала рассказывать всем о том, что у нее дислексия. На самом деле она психологу, вот в школе там у них там минутки с психологом же есть, она рассказывает это все. И когда она в один момент пришла, сказала, мам, я хочу ходить в художественную студию, мы не стали ей в этом отказывать. Она пошла в художественную студию, она там 3 года отучилась, и получается, когда она сказала, ну, я после 9 буду уходить, потому что я хочу пойти на графического дизайнера, я не хочу сидеть до 11 класса, потому что я просто потеряю время. И в этот момент, конечно же, мы ее поддержали, но вот в понедельник мы узнали результаты, и ребенок прошел на графический дизайн в наш Шабыт. В Шабыт поступила? Да, она поступила в Шабыт. Ну, это классно, я очень рада. Что надо сделать, чтобы начать бизнес? Ну, на самом деле бизнес нужно начинать, наверное, всегда для какой-то цели. То есть бизнес ради денег это, ну, скажу, сразу же провальное дело. Почему? Потому что бывает, и, наверное, мы до сих пор сталкиваемся с тем, что денег-то может быть и не быть, да, то есть потому что ты очень много вкладываешься, ресурсами финансовыми, ты вкладываешься временными ресурсами, и бывает, что отдачи очень мало. Но когда ты болеешь за определенное дело, у тебя есть цель, тогда этого ничего не замечается, то есть ты переступаешь через это все. Это первое, то есть бизнес для цели, но не для денег. Второе, это, наверное, заручиться поддержкой своих близких, потому что если бы у меня не было рядом супруга, который меня поддерживает, если бы у меня не было детей, которые меня вдохновляют, если бы не было тех людей, друзей, да, партнеров, которые со мной мыслят, наверное, в той же самой сфере, навряд ли бы у меня тоже что получилось. И, наверное, последнее, это никогда не ждать, что тебе что-то дадут. То есть нужно пытаться всегда самим делать. Вот сколько мы раз обращались, везде обращались, честно скажем, да, везде, где можно было, обращались, но везде это только слова, которые могут нас поддержать. Елена, вы говорите, ко всем обращались, а фонду народа Казахстана обращались? Нет, еще туда мы не обращались, потому что на самом деле мы немного
давайте так скажем, испугались тех масштабов, которые пытается охватить фонд. Потому что для нас мы маленькая школа, да, то есть мы маленькая школа, и когда мы задумывались о том, что, а как же нам преподнести свою идею, были такие задумки, что обратиться. Мы побоялись, что не поймут нашего масштаба, да, и в данный момент подумали, а может быть иногда и замахнуться на масштаб, почему бы нам не открыть хотя бы сеть таких школ, как у нас, ведь есть же уже определенная, ну давайте так скажем, языком бизнеса франшиза, да, то есть мы уже испытали, уже родители получили свой эффект, и мы можем это дальше продвигать. И сейчас мы думаем о том, что, то есть обратиться в фонд Казахстан Халкына, и может быть, они нас заметят, может быть, узнают, что такое дислексия, потому что на самом деле к нам приезжает с Атырау, к нам приезжает с Алматы. Родители просят открыть такие школы, но у нас пока лично своих возможностей, как две мамы, две женщины, мы пока их не имеем. Елена, удачи в бизнесе. Спасибо. Меня зовут Валерия, мне 15 лет, я дочка Елены Сергеевны, и я бы хотела немного вам рассказать про картину, которую в будущем подарю вам. О, отлично, Лерчик, давай рассказывай. Эта картина, как выразилась моя матушка, написана для, ну как дислексик видит весь мир и буквы в основном. Эта картина, почему именно буквы и почему именно облачко? Потому что где-то в 7-8 лет у нас была такая проверка чтения перед директором. И именно в тот момент у меня, как в мультиках показывается, выплывает облачко, и буквы все перемешивались. И я даже до сих пор не помню, что было там в этом рассказе. Лерчик, я тебя поздравляю, поступила, удачи тебе. И хочу поблагодарить тебя за такую прекрасную картину. Спасибо. Көрдіңіздер ғой, әр бизнестің басталу жолында өз оқиғасы болады. Әрекет, тағы да қайталап айтамын. Әрекет одан кейін әрине тәуекел. Сіз жолға шығыңыз, жол өзі апарады дегенді ұмытпайық. Кәсіпкер ісіңізге берекет тіледім. Сіздің кәсіп орнында жолыққанша.